Армысына солдым. Кеше түнде күшті жаңалықтар болған екен. Біздің сайланбаған жазушының баласы Тоқаев Қосылбай күшті концерт жасаған екен кеше. Біріншіден 2022-де ма қашан қаңтар оқиғасы болды, сол кезде Кремль басып алған бүкіл билікті. Оны енді бәріміз жақсы білеміз. Бүкіл Егов, бүкіл әлеуметтік желі арқамыздан аңдып отыр. Оның бәрін жақсы білеміз, бірақ біздің жау орыс емес, біздің жау Қытайда емес, біздің жау сол өзіміздің айналайын қазақтар. Неге орыс тілін қазір ол кісі қолдап отыр? Неге мемлекеттік тілге қазір біз ақш болсақ, мысалы Трампқа Конгресс арыз жазды ғой, сотқа берді. Қазір Конституциялық сот Тоқаевқа сотқа беру керек. Өйткені Тоқаев Конституцияға қарсы шығып отыр 7-ші бабына, мемлекеттік тілге, Конституцияға Тоқаев сайланбаған президент қарсы шығып отыр. Заңгерлер Еговпен арыз тастаңыздар, жолдарыңыз ашық. Ол бір. Екіншіден, неге орыс тілін мақұлдап отыр? Қазір мен күлкім келіп кетті. Қазір мына жақта орыс құлда бірдеме, орыстар мынандай. Жоқ, бұл жерде орыс қаншалықты билік басып алғанмен, бұл жерде Кремль емес басқарып отқан, бұл жерде Тоқаев сондай орыс құл қазақтар басқарып отыр. Олардың қатындары, келіншектері бәрі орыс, өзге ұлттан. Бала-шағасын бәрі орыс мектептерінде оқиды. Қазақстан керемет оларға тыныс алуға, керемет өсіп-өнуге, керемет тың жер. Бұл жерде біздің қазақ жігіттері өте үлкен, енді өздері әулеттің алдында аруақтар қаурап быт-шыттары шықсын, қазір қарғыс жаудырғым келеді оларға. Бірақ айналайын қазақ жігіттері, сіздерге үміт, сіздерге қайыр. Аралас неке, қыздар, әсіресе қазақ қыздары, қазақтың жігіттері сорлы, қазақтың жігіттері мал деп емес, аралас некені тоқтату керек. Шежіре заңды бұзбау керек. Бұл жерде ең басты бұл мәселенің бізге қазір көзге көрініп тұрғаны. Өйткені мен айналамдағы, мен таныстардың бәрі бала-шағасын орыс мектепте оқытады. Өйткені қазақ, менсінбейді, қазақ тілі шын керекті емес. Ал неге Өзбекстанда депутат қорғап қалды? Өйткені олардың бала-шағасының бәрі Америкада, Англияда, Европада оқиды. Олар үшін қазір ағылшын тілі number one болып тұр. Ал біз үшін орыс тілі, өйткені қатындары көбі орыс. Сондықтан қыздар, жігіттер, қазаққа тиеміз, қазақтың қызын аламыз, солай сақтап қаламыз ұлтымызды.